Хей, сәлем, достар, қалайсыңдар? Бүгін менің туған күнім, иә, 14-ке толдым. Және де бүгін менің істейтін жаттығуым ол арқаға болады, яғни жалпы аюға, орысша айтқанда широчайший дейді ғой, широчайшийға істейтін боламын жаттығуларымды. Егер, достар, негізі бұл канал қазақша және қазақша үйде жаттығулар түсіруге және де қазақша болғаннан, қазақша бар, иә, бар біразы, бірақ бұл жаттығулар үйде болады, қазақша және үйде. Сондықтан мен бұл каналды аштым. Егер мені қолдағыңыз келетін болса, осы видеоның астындағы комментарийға жазып кетіңіз, қай жеріңізді качать еткіңіз келеді. Егер бицепсіңізді качать еткіңіз келетін болса, оны осы комментарийдің астына жазыңыз, мен бицепсімді качать еткім келеді деп. Егер трицепс болса, трицепс, кез келген, ең бастысы жазыңыз, мен міндетті түрде түсіретін боламын. Және де мен өткенде түсірдім, иә, арқа бұлшықетіне арналған жаттығулар, ешкім қарамады. Енді қарады ғой, лайк, комментарий ешкім жоқ. Өтінемін, бүгін сіздерден осы видеоға лайк қойып және де комментарийға жазып кетіңіздер, қандай видео түсіргенімді қалайсыздар. Мен міндетті түрде түсіретін боламын. Және де ең бастысы, осы видеоның астындағы комментарийға жазыңыз, иә, жаңағы айтқандай, қандай видео көргіңіз келеді біздің каналда, мен міндетті түрде түсіремін. Және де, иә, жаттығу жасауды тоқтатпаймыз. Бүгінге осы, сау, айтайын дегенім осы. Комментарийға жазыңыз. Кеттік. 100,000 for the cheapest ring on a nigga finger, little bitch. Ooh, I done flew one out to Spain to be in my domain. All the